Құран-ы Кәрімде мынандай бір себебін келтіре, сол тоңыз етінің харам екендігі. Тоңыз ет харам етілді, өйткені ол нәжіс дейді, ол лас дейді. Енді Алла Тағала сол адам баласын жаратқан кезде оған шариғатты берді. Яғни шариғат не нәрсе халал, не нәрсе харам екендігі, не нәрсені істеу керек, не нәрсені істемеу керек деген үкімді белгіледі. Алла Тағала енді өзі адам баласын жаратқаннан кейін ол адамға ненің зиян, ненің пайда екенін жақсы біледі. Сондықтан таза нәрселерді халал етті де, оған адам баласына зиян болатын нәрселерді харам етті. Ал не үшін оны Алла Тағала жаратты дегенде, біз оны сұрамаймыз. Өйткені тоңыздан басқа да зиянды нәрселер өте көп. Құрт, құмырсқа, мысалы, адамға зиян келтіретін жылан, шаян, тағы қанша жәндіктер бар. Міне соларды да Алла Тағала жаратты. Ол зиян болса да, оны жеуге мүмкін болмаса да, оның пайдасы бар ма, жоқ па, оны белгісіз болса да, Алла Тағала сонда жәндіктердің бәрін жаратты. Әрбір жаратылыста Алланың бір даналығы, хикметі бар деп біз айтуымыз керек. Адам баласы не істесе де, Алла Тағала оны көреді. Адам баласы не айтса да, ол Алла Тағала оны естиді. Адам баласы есту үшін адамға құлақ керек. Егер адамның құлағы болмаса, ол есту қабілеті егер нашарлайтын болса, ол есте алмайды. Дауыстарды, дыбыстарды есте алмайды, сөздерді, сөйлеген сөздерді есте алмайды. Алла Тағала есту үшін оған құлақ, немесе бір ағза, бір сол аспап ол керек емес. Алла Тағала оған мұқтаж емес. Алла Тағала естиді деп сенеміз. Оның естуі және көруі шексіз. Адам баласының жаратылыстың естуі, көруі шектеулі. Мысал бір алдымызда бір дуал тұрса, немесе бір үй, немесе бір қабырға тұратын болса, біз ұзақты көре алмаймыз. Немесе белгілі бір қашықтықтағы бір затты біз көруіміз мүмкін, бірақ әрі қарай көру қабілеті нашарлап бара береді. Есту де тура осылай. Алла Тағала ол қараңғы бола ма, жарық бола ма, жасырын бола ма, құпия бола ма, ол жердің астында бола ма, жердің бетінде бола ма, ол жақын ба, алыс ба, ол Алла Тағала көреді. Мынау жер бетінде қанша адам болсын, ол 7 миллиард бола ма, одан да көп бола ма, бірде бір адам бұл шетте қалмайды. Оның бақылауынсыз бір ол қалмайды. Міне сондықтан егер мынау бір осы 7 миллиардтың адамның ішінде бір адамды байқамай қалды деген ол сипат, ол Алла Тағалаға біз мін таққан боламыз, кемшілік таққан боламыз. Сондықтан Алла Тағала өте кемел, барлық нәрсені көреді. Мынау аятул курсиде айтады, Алла ұйықтау жоқ, Алла Тағала мүдіреу жоқ, қалқымайды. Сол Алла Тағала әр қашан сол өз бақылауында ұстайды. Алла Тағала сүйген пендесін сынайды деген сөз бар. Сол сынақ арқылы Алла Тағала пендесінің күнәсін кешіреді. Пендесін тазалайды. Пендесін тәрбиелейді. Ол негізі адамға келетін сынақ, бір жағынан ол пенде үшін, адам үшін ол жақсы да. Мысалы, мына кілемді ұрған кезде кілемді соған зиян келтіру үшін, соны қатты ұру үшін емес, оның шаңын төгу үшін ұрамыз. Алла Тағала да пендені сынаған кезде оны бір қинап, оған бір зұлымдық жасап, оны бір сол арқылы бір енді бір өлімге дейін алып бару емес, сол арқылы мақсат, Алла Тағаланың мақсаты не? Оның несін, күнәсін азайту, мүлдем немесе кешіру, оны тазалау, оны тәрбиелеу болып табылады. Әрбір қиыншылықтың артынан сол жеңілдік келеді дейді. Жалпы ең бір үлкен бастамадан алдын өзі адам бір үлкен бір қиыншылыққа тап болады дейді. Үлкен бастамаға, үлкен шыңға шығу үшін де адам дайындалу керек. Ол бір жаттығулардан өту керек.
сол жаттығулар, сол дайындалулар, ол қиыншылықтар, оның бәрі ол Алла Тағаланың сынағы деп қабылдау керек. Мысалы бір спортшы олимпиадаға бару үшін де ол жай ұшаққа мініп бара салмайды, ол қанша тер төгеді, қанша қиыншылықтардан өтеді, аш қалады, көнде жаттығулар. Ол сынақ қой ана, үлкен бір жетістікке, үлкен бір неде пьедесталдан жоғары бір биікке көтерілу үшін соған тер төгіп, соған дайындалып барады. Міне пенде де міне жәннатқа кіру үшін де ол әшін жеңіл-желпі ойын күлкімен ғана баратын жер емес, ол сол бүкіл Алла Тағаланың сынағынан өтіп, барлық қиыншылықтарға шыдап, солардан өтіп, сол жәннатқа баратын бұл жағдай деп түсіну керек. Пайғамбарлар біз екіге бөліп қараймыз, нәби және расул. Нәби жалпы хабаршы, пайғамбар, ал расул ол кісі пайғамбар және оған кітап түсірілген, уахи келген сол елшілер болып есептелінеді. Мұны сол кітап түскен, оларға дәстүр түскен, оларға шариғат түскен пайғамбарлар 315. Ал жалпы барлық пайғамбарлардың саны 124 мың деп біз айтамыз. Біздің ислам сенімі бойынша барлық пайғамбарларға иман келтіру парз. Соның қатарында ең соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламды біз өзіміздің пайғамбарымыз деп танимыз. Ал енді Құран-ы Кәрімде 25 пайғамбардың аты аталып өткен. Сол пайғамбарлардың көбісі Исраил ұрпағынан, яғни еврей ұлтынан болған деп айтылады. Ал кейбіреулері араб делінген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан Абу Зар деген сахаба сұраған екен: «Я Алланың елшісі, жалпы арабтардан пайғамбар шыққан ба?» дегенде Худ, Салих, Шуайб және сенің пайғамбарың, яғни мен сол арабтардан деп айтқан сөзі бар. Ал енді неге сол пайғамбарлар, біз естіген пайғамбарлар, бізге хабар жеткен пайғамбарлар көбісі еврей ұлтынан, немесе араб ұлтынан, енді басқа халықтан, мысалы Азия немесе тағы Африка елдерінен, халықтарынан неге пайғамбар шықпады деген сұраққа енді мүлдем шықпады деп те біз кесіп айта алмаймыз. Бізге жеткен сол 25 пайғамбар және қосымша хадисте келген пайғамбарлар туралы бізде дерек болатын болса, одан басқа жаңа біз айтып өткен 124 мың пайғамбардың ішінде сол басқа ұлттардан да сол пайғамбар болған болуы да мүмкін деген біз жауаппен біз шектелеміз. Мен бұған жауап бермей қоя салайын.